мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев қазмұнайгаз акционерлік қоғамы басқарма төрағасының міндетін атқарушы асхат Хасенф та қабылдады президентке компанияның бұйылғы бірінші тоқсандағы операциялық және қаржылық қызметі туралы баяндалды асхат хасенов әрі инвестициялық жобалар жөнде де есеп берді өзенде гибридті электр станциясын ал атырау облысында қуаты 1 миллион тоннадан асатын полиэтилен өндіру зауытын салу жөнде айтты мұнай химия кластерін дамыту каспий теңізіндегі қаламқас теңіз хазар және өзіпкен кен орындарын егер да баяндады былтыр іске қосылған газ кен орындары сондай ақ геологиялық барлау жұмыстары туралы да мәлімет берді бұдан бөлек асхат хасенов компанияның су тасқынына қарсы іс шараларға қатысты атқарған жұмыстарын да жіпке тізді қасым жомарт тоқаев геологиялық барлау мұнай газ химия салаларындағы жобаларға ірі тартуды тапсырды сондай ақ отандық мұнай өңдеу зауыттарының үздіксіз жұмысын қамтамасыз ету қажет екендігіне ерекше назар аударды